Бүгін ауылымызда түнгі сағат 1:30-да осындай дүрбелең болды. Сирена ойнап, шырт ұйқымыздан оятты. Шошып кетіп терезені ашып қарасам, осылай солдаттар жүгіріп бара жатыр жолдың бойында. Сиренаның дауысы дейтін енді адамның жүрегін қозғайды. Шұбырған жеңіл көліктер, үлкен пожарный машинасы, гаилардың машинасы зәреміз ұшып кетті. Не болды екен, тыныштық екен деп. Содан дейтін қасымызда ауылымыз, Махамбеттің қасында 3 шақырымдық жерде Жалғансай дейтін ауыл бартығын. Сол ауылға осылай бөгетті жарып су кіріп кеткен. Су кіріп кеткен тұсы осылай міне енді сағат сайын судың қарқыны көптіктен осылай ауылға әп-сәтте кіріп кетеді деп осылай халық жиналып, акимат жиналып, Атыраудың әкімі бар, өзіміздің облыс әкімдеріміз бар, бәрі бастан аяқ жиналып, осылай еріктілер бар, солдаттардың көмегімен барлығы ауылды ұстап қалды. Аллаға шүкір, мына жерде бүткіл техникалар келген. Одан кейін адамдарды, әйел адамдарды, үлкен кісілерді, бала шағаларды осылай эвакуациялап, газельмен, әркім өзінің жеңіл машиналарымен осылай эвакуация жасап, Махамбетке келіп бәрін орналастырды. Дегенмен де осылай көпшіліктің арқасында, Аллахтың қалауымен осындай үлкен жарып кеткен бөгетті, үлкен көлемдегі суды ауыл тұрғындары ұстап бітеп қалды. Көп рахмет, Алла разы болсын. Түн ұйқысын төрт бөлген ер азаматтарымыз аман болсын. Осылай ауылды ұстап қалғандарына өте қуаныштымыз. Енді бөгеттің судың беті қайтып, ары қарай қайырлы, бейбіт, тыныш өмір сүруді Алла нәсіп етсін баршамызға. Аллаға шүкір.